Беймәлім ұшқыш нысан. Осы сөзді естігенде бізге ең алдымен тарелка пішінді транспорт еске түседі. Осы тарелка пішінді транспортты өзге планеталықтар, яғни жат өркениет өкілдері басқарады деген миф тарап кеткен. Шынында солай ма? Беймәлім ұшатын нысандарды зерттеуші ғылымды уфология, ал ғалымдарын уфологтар деп атайды. Белгісіз ұшатын нысандар туралы алғашқы ресми деректер 3-ші Тутмос Мысыр фараонының тарихи жылнамаларында жазылған. Шамамен алғанда 1486-1425 жылдар аралығы интернетте аспан кеңістігінде еркін қалықтаған табақшаны телефондарының камерасына түсіріп үлгергендер жеткілікті. Бірақ анық қанығына жету қиын. Сонымен бүгін Қазблокнет арнасы интернеттегі өзге планеталықтардың кемесі түсіп қалған видеоларды көрсететін болады. Бірақ беймәлім ұшқыш нысан немесе жасанды видео екеніне көз жеткізе алмаймыз. Мына бір видеода сіздер жас жігіттің белгісіз объектіні түсіріп алғанын көресіздер. Бір қарағанда батпырауыққа ұқсайтын бұл нәрсе қорқынышты көрінеді. Жапония тұрғыны мына бір видеода белгісіз жарық қозғалып бара жатқан нәрсені түсіріп алған. Көбісі мұны өзге өркениеттің меншігі деп атайды. Өйткені бұл видеоның тарап кеткен сонша тіпті Жапон телехабарларында да көрсеткен. Францияда түсірілген мына бейнероликтен сіздер осындай жарық нәрсені көре аласыздар. Көбісінің айтуы бойынша бұл фотошопқа еш ұқсамайды. 'Египеттен дәл пирамида төбесінен белгісіз ұшатын объект түсіп қалған суреттер өте көп. Соның бірі мына Египеттегі турист түсірген бейне. Фотошоп не жоқ екенін білу өте қиын. Он 4 қаңтарда 2017 жылы CQTMT каналында мына видео шыққан болатын. Видео бойынша астронавт ұшып жүрген жарық объектілерді қолмен жапақ болған. Видеоның шын екенін көрсету үшін CQTMT арнасының админы бірнеше рет жақындатып көрсеткен болатын. CQTMT арнасының админы бұл видеоны Аполлон миссиясы түсіріп алған видеодағы өзге объектілермен салыстырған болатын. Сонымен бұл шынымен өзге планеталықтар ма? Сио Аркант есімді видеоблогер мұның анық қанығына жету үшін архивті іздестіре бастайды. Және мына бір 2015 жылы салынған видеоны табады. Бұл біз айтып отырған видеоның дәл өзі. Бір сағаттық видеоның 40 минуттарында мына ұшып жүргендерді байқауға болады. Кейінірек белгілі болғанда бұл жай ғана скафандрдан шыққан микро қоқыс, яғни шаңның тозаңы екен. Сонымен достар, бұл видеоның да соңына келдік. Видео қызықты болса міндетті түрде лайк басып арнама тіркеліп кет. Бұл Қазблокнет арнасы, сау болыңдар.